Саламатсыздар ма? Бастайық. Нұсқа талдау өте жаңа нұсқа. Тест центр сайтындағы ақылы нұсқалардың арасындағы соңғысы емес, соңғысының алдыңғы нұсқа ғой деймін. Ең соңғы нұсқаны келесі нұсқа талдауда талдаймын. Егер ол сабаққа қатыса қалсаңдар, бағанағы каналдан көрсек болады. Нұсқа талдау плейлистінде шығады. Ол жерде 10 нұсқа талдау бар, мынау 11-шісі. Кеттік. Процессор мен одан жылдамдығы төмен жедел жад арасында өңдеу жылдамдығының айырмашылығын реттеу үшін қолданылатын жады. В дейді, дұрыс айтасың. В кеш жады. Кеш жадының анықтамасы тағы да ол процессордың жедел жадыға қатынау жиілігін төмендетеді, азайтады. Бұлдырап тұрған сияқты дейді. Бәрінде бұлдырап тұрма, ол негізі интернет сапасына байланысты. Мен вроде 60 кадрмен Full HD транслировать етіп жатырмын, так что интернет егер слабылы болса сондай болуы мүмкін. Бірақ бұлдырамас үшін егер телефонмен отырсақ, на весь экран істеуге болады. Именно менің осы вебкамды или менің тереземді во весь экран кнопка бар, соны бассақ бұлдыраған қою қажет. Бәрі дұрыс па? Кеттік ары қарай ендеше түсінікті болатын болса, әр сұрақтан кейін кері байланыс беріп отырайық. Бәрі түсінікті болатын болса, реакция, сообщение, смайлик, микрофон қосып айқайлайық или. Ондық жүйедегі актетке бөлінген IP адрес. Өте жылдам жауап береді екенбіз. Жалпы актет деген сөздің мағынасын білеміз ба? Қайдан шыққан ол актет деген? Нені білдіреді ол? Жауапты дұрыс айтып жатырмыз, ал актет деген нені білдіреді? Микрофон қосып айта берсек болады негізінде. Бәріміз сообщение жазып отырық қой. Ештеңе етпейді. Так, дұрыс айтасыңдар, біз жауабы. Бірақ актет деген сөзді біз білуіміз керек. 1 байттан тұрады, дұрыс айтасың. Ол әр бөлігі. Мынау да негізі актеттерге жатады. Просто бұл екілік санау жүйесінде берілген. Ол IPv4-те бізде 4 бөліктен тұрады. Әрқайсысы екілік санау жүйесінің 8 символымен кодталады. Сол себептен де 8 деген бізде қай тілде, латын тілінде, по-моему, окт 8 октава дегенде бар ғой бізде сөздер. Сон барлығы осы 8 дегеннен шығады. Ол 8 биттен тұрады, немесе 1 байттан тұрады. Сол себептен де ол актет деп аталады. Мынау бізде дәл сол IPv4-тің бірақ екілік санау жүйесінде берілуі. Бұның диапазоны демек 8.0-ден 8.1-ге дейін, оны жазбай қойын. Ол дегеніміз ондық санау жүйесін айналдырған кезде 0-ден 255-ке дейін. Яғни ол IPv4-тің диапазоны. Мүмкін мәндері ғой былайша айтқанда. Ал мынау не сонда? Маска. Бұл маска, дұрыс айтасыңдар. Бұл маска. Бірақ масканы мына сұрақтың арасында, мына IPv4-ке де келеді ғой, бұндай IP болуы мүмкін ғой негізі. Так что ол, жарайды, мүмкін емес. Кеттік әрмен қарай. 250 беттен бір беті 60 жолдан және әр жолда 100 символдан тұратын кітаптағы ақпарат мөлшері именно килобайтпен керек екен бізге. Бұндай жағдайда егерде алфавит қуаттылығы берілмесе, бір символдың ақпараттық көлемі берілмесе, біз бір символды 1 байт деп ала салатын едік қой да. Бір символ тең 1 байт. Оны құрдан құра ала саламыз ба негізі? Или оны ASCII-да деп ойлап, N-ді 256 деп ойлап, сөйтіп оны 2-нің 8 дәрежесі деп алып, X-ті 8 бит деп алып, содан шыға ма или ол? Компта терілген дей саламыз ба? Или ол ASCII-да терілген деп, ASCII-да кодталған деп, оны 8 бит деп алып, оны 1 байтқа теңестіріп те алсақ болады екен, е? Жалпы әшейін компта дей салмай. Жарайды. Енді символ санын анықтайықшы. Символ саны бізде, егер бізде 250 бет болса, әрқайсында 60 жол, әр жолда 100 символ болса, 100-ді 60-ға көбейткенде 1 парақ шығады. Ал дәл солай бізде 250 парақ бар. Значит, оны 250-ге тоже көбейтеміз. Значит, 250 көбейтілген 60, көбейтілген 100. Жылдам есептейтіндер бар ма? Уже жазып қойған шығармыз. Қанша? 1,5 миллион. Өлшем бірлік қандай болады? Өлшем бірлік байт болады, дұрыс. Негізі микрофондан проблема жоқ қой ешкімде, просто әдейі қоспай отырмыз ба? Типа миды ашытпас үшін қоса берсек болады, сөйлей берсек болады негізінде. Проблема ма? Хорошо. Кімде проблема жоқ, микрофон қосып сөйлей болсақ болады, ешқандай ол қолайсыздық, келеңсіздік тудырмайды. Шулы жерде мәссаған. Жарайды. Енді оны біз килобайтқа айналдыруымыз керек. Қалай айналдырамыз?
Бөлеміз. Иә, қаншаға? 1024-ке. Дұрыс, 1024-ке бөлеміз. Сол кезде шығады 14, 64, 8 шығады екен. Жеңдік қой. Алақай. Оңай ма? Детский неме екен, уровень бекен. Жарайды, кеттік ары қарай қиындай түседі. Бұл нұсқа толығымен мен ешқандай да терген жоқпын. Типа қиындарын, оңайларын. Бұл қатарынан дәл сол нұсқа келе жатыр. Так что ойлақамаңдар, неғып өңшең санау жүйесі, неге өңшең Хартли деп. Сондай реттілікпен тестте берілген екен, сол себептен сол реттілікпен алдым. Чтобы алдағы уақытта мен нұсқаны берген кезде, ол мына нұсқа, өтірік айтамын, мына нұсқа бізде бірінші сұрақ, екінші сұрақ сол күйі берілген, ыңғайлы болу үшін. Чтобы соңында мен мынандай ключ бере салсам, мысалы мына осы нұсқаның тапсырылған ключі, чтобы сол реттілік сақталу үшін. Дәл сол реттілікпен алдым. Алдағы уақытта солай беремін. Өтірік айтамын, алдағы уақытта мен бермеймін. Осы нұсқаны солай жіберем. Хорошо, кеттік әрмен қарай. Так, мынау қай формуламен шығады? Қандай деп өзі мынау? Хартли, қайтадан Хартли, сол үшін айтып атқан бол, жаңа әдейі Хартли жинаған жоқпын. Хартли формуласын еске түсірейік. Атамұра баспасы бойынша n тең 2-ның x дәрежесі, Арман ПВ баспасы бойынша n тең 2-ның кішкентай i дәрежесі. Атамұрада i тең k көбейтілген x, Арман ПВ-да i тең k көбейтілген кішкентай i. Екеуі де дұрыс, екеуі жай ғана екі әріптерді қолданған. Жарайды, атамұрамен шығара берейік. 30-ды не деп белгілейміз? Не ол? К. К деп белгілейміз. Мәтіндегі символ саны. Ал мынау 128 ол алфавиттегі символ саны. Яғни біз оны n деп белгілейміз. Ол және алфавит қуаттылығы деп те аталады, немесе алфавиттегі символ саны, мынау мәтіндегі символ саны. Сол екеуін шатастырмаймыз. Енді осы n-дан шығады, мына формуладан шығады, x-ті тауып алуға болады. Демек, 2-ның 7 дәрежесі. 2-ның 7 дәрежесі болғандықтан 7-ге тең. Өлшем бірлігі қандай осы 7-ның? Бит. Бит дұрыс айтасыңдар. жоқ па? Бит дұрыс айтасың. Так, жақсы. Әрмен қарай жалғастырайық. Енді бізге керегі i-ды табу керек еді ғой, да? Демек, i тең болады k көбейтілген x, ол деген k 30-ға тең, x 7-ге тең, 210 өлшем бірлік. Бит. Бит асығып атқан жоқпын ба? Бәріне түсінікті болып жатыр ма? Оңай сұрақтардан просто осылай зырылдап кетеміз, қиынына қарай ұмтылайық. Егер сұрақ болса, сұрайық. Оңай сұрақ деп айтқаннан кейін сұрақ қойғымыз келмей қалған жоқ па? Жарайды, түсінікті болатын болса, жақсы. Көбірек сұрақ қарап үлгерейік. Бұдан да тезірек болса. Так, бөлшек сандарды айналдыруды білеміз ба? А болады. Өкінішті. А болады. Может, қазір тексереміз. Точно білмеймін, есептеп көрейік. Жоқ, минус дәрежелер ол басқа жағдайда. Мен соны қазір түсіндіре салайын, өте жылдам. Ондықтан біз айналдыратын кезде басқа санау жүйелеріне, мысалы 2-лікке, 8-лікке, 16-лыққа айналдыратын кезде біз қандай амал қолданамыз? Көбейтеміз. Көбейтеміз именно жаңағындай бөлшектеріне, мысалы 0,10-нан қаншаны жерде. Осыған көбейтеміз. Ал кері айналдыратын кезде минус дәрежелерге көбейтеміз. Минус 1, минус 2 деген ол кері айналдыратын кезде ғой, міне. Осылай жаттап алайық. Назеркеде ғана бұлдырап тұр ма? Кімде бұлдырап тұр? Микрофонды қосып байқайлайықшы. Кімде бұлдырап тұр екен ол, а? Вроде менде бәрі дұрыс. Так, трансляция, я 60 FPS HD, ондай болмау керек. Интернетке байланысты ғой, интернет сапасына. Кімде анық көрініп тұр? Может, во весь экран просто үлкейту керек шығар. Бұл кезде дұрысталар. Жарайды, мына жағдайда біз бітеміз. Мынаның бүтін бөлігін алып аламыз, отдельно сөйтіп айналдырамыз. Оны айналдырғаннан қазір бөліп 0 шығады бәрібір, иә? Ол итак түсінікті, міне. 0-дер тұр ғой, итак, мына жерде 0 болады бүтін бөлігі. Бөлшек бөлігін жеке көбейтеміз. Автоповорот қосып үлкейтіп алса кетеді екен. Міне, Бағжанның айтқанын тыңдайық. Өте дельный совет. Так, дальше не істейміз? Мынандай бөлшек бөлігі бар ғой. Бөлшек бөлігін аламыз да
Оны так 16-лыққа айналдырып жатырық па біз? 16-лыққа айналдырсақ, осы 16-ға көбейтеміз. Так, көбейту 16 дейікші. Калькулятормен тарс есептеп тастайтындар бар ма? 25-ті 16-ға қанша болады? 0,100-мыңнан 125-ті. Бар ма жауап? 2. 2 болады екен. Бағана 0,3 деп айтқан адам уже қателесті ғой. 2 шығады екен. Бүтін 0, именно 2 бүтін. И осы бүтін бөлігін біз аламыз да мың жерге қоямыз. Сонымен есеп бітті. Ал негізінде басқа жағдайларға бізге енді ол пайдалы болады міндетті түрде. Басқа жағдай деп ойлап көрейікші. Бұлай шықпай қалды. Мынау ішлей әдемі шығып кетті ғой. Мынандай болып қалды деп ойлаңдаршы бір. Ыңғайсыз сандар болады ғой. Мынандай шықты. Көбейткен кезде, допустим. Осылай шыққан жағдайда біз не істейміз? Мына бүтін бөлігін алып жазамыз, ол дұрыс. Мына қалған бөлшек бөлігі қалды ғой. Біз бұны дальше көбейтеміз. 0,116-ны көбейтеміз 16-ға. И, допустим, тағы да бір мынандай 3,72 деген сияқты бір онша емес сан шықты дейікші. Ол кезде тоже мына бүтін бөлігін алып мына жаққа тізіп жазамыз да, бөлшек бөлігін дальше есептейміз. Мынау тәсілі. Негізі бұл жауабы емес. Мен бұны түсіндіріп жатырмын, что басқа жағдайда біз мынаны алып, мынандай шығып қалған жағдайда оны тастап кетіп қалмас үшін бұл әдісі солай. Бөлшегін дальше көбейте береміз да. Қазір мына варианттың ішіне шатаспасам, мына кері айналдыру да бар. Теріс дәрежеге тоже жетеміз. Қай жағдайда қайсысын қолданатынымыз шатастырмайық, себебі ұбт-да бізді өте қатты шатастырғысы келеді ғой. Олар сонымен ақша тауып отыр, біз шатастырудың арқасында. Сол себептен де қай кезде көбейтетініміз осылайша. Ал қай кезде теріс дәреже жазатынымызды шатастырмайық. Себебі мына жолмен газымен кетіп қалсам, тура сондай жауап мына жерде болады. 10-ға айналдырсаң, мысалы 0,3 шығады екен. Ой, не өшірдім мен бұның бәрі, бұл бізге керек қой. Қайттан жазылайық, уже есімізде шығар. Тең слайдты жіберем группаға. Бәрі жақсы болады, уайымдамаңдар. Так, қанша шықты өзі? 2 шықты ма? Мынау біздің жауабымыз. Санау жүйесі қайсысы бұда? 16-лық дұрыс айтасыңдар. И жауап міне. Жеңдік па? Қызық бекен тәсіл, сиқыр мекен. Жарайды, кеттік ары қарай. Тағы да санау жүйесі, мәссаған. Санау жүйесі неге көп деп таңғалмаңдар, себебі тағы да бірдеңе көрсетіп жіберейін. Пайдалы ақпарат. Болмайтын нәрсемен айналыспаймыз. Мысалы, тест жоспарында бізге айтады, бекітілген тест жоспары. Ақпараттық процестер деген бөлімнен әр нұсқада 10 сұрақ болады дейді. Әр нұсқада ол стандарт бекітілген. Демек, уже ақпараттық процестер деген бөлімге қарап көрейікші, ол бөлімге не кіреді? Міне, ақпараттық процестер деген бөлімнің ішіне ақпаратты ұсыну және өлшеу, есептеу жүйелері, компьютердің логикалық негіздері кіреді екен. Осылардан общий алғанда в сумме 10 сұрақ келеді. Значит, ол деген есептеуден ғана 10 сұрақ келіп қалып, мыналар келмей қалуы мүмкін. Или мынадан, допустим, 9 или там 8 сұрақ келіп, мынадан біреу келіп қалды мүмкін. Или керісінше болуы мүмкін. Сол себептен де ақпаратты кодтау тоже осыған кіреді, кстати. Unicode, ASCII. Одан ары кетсе біреу кіретін шығар. Ең жаңа спецификация қайда? Міне, жаңа спецификацияда да бар. Ол ақпараттық процесстерге ұсыну өлшеу, есептеу жүйелері, компьютердің логикалық негіздері кіреді. Кодтауды жалып тастап мына жерден. Кодтау, значит, келмеуі мүмкін. Бірақ ештеңеге сенім жоқ. Сенім жоқ екенінің айқын дәлелі. Жаңа ғана бөлшек санды айналдырдық қой біз, Ал спецификацияда бүйтіп айтқан. Ондық жүйедегі бүтін сандарды 2-лік, 8-лік, 16-лық санау жүйесіне аудару және кері айналдыру деген. Мына бүтін деген ол алғашқы спецификация етін. Қазір уже жаңа ғана өздерің көрдіңдер. Бөлшек санды айналдырдық қазір ғана. Спецификацияда бүтін деп тұрған етін. Әрине, қай жылғы спецификация бұл? 2022-де шыққан етін бұл. Қазір бұл сайтта жоқ. Демек, бұған сенім жоқ. Оның да бірақ өз плюстері бар, оны алдағы уақытта білеміз. Так, жалғастыра берейін ба? Кері байланыс берейік. Ұйықтап қалған жоқсыңдар ма? Видеоны Жалғастырайық. нені митті қосып, барып, тамақ ішіп, кино көріп, тірлігін істеп жүретін адамдар да бар негізі. Сол үшін кері байланыс сұрап отырайық. Және де мүмкіндігінше видео қосып отырайық. Мына жерде көбісі видеосын өшіріп тастапты. Міне қосып жатыр. Күлді ғой. Күлгендер, значит, өздері сөйтеді ғой постоянно.
етіп қойды өздерін. Жарайды, кеттік әрмен қарай. 16 санын екілік санау жүйесіндегі мәні дейді. Так, 10-дықтан екілік 8-дік 16-лыққа айналдыратын кезде бөлеміз. Бұл енді бағанағы мысалымыз біздің бөлшек сандарға, анау бүтін сандарға келген. Мына кезде көбейтеміз дәрежелерге. Демек, 10-дық санау жүйесіндегі 16-ны екілікке айналдыру үшін 2-ге бөлеміз. 16-ны 2-ге бөлеміз. 8-ден береміз 16, қалдық 0. 8-ді 2-ге бөлеміз. 4-тен 8 қалдық 0. 4 2-ге 2, 4 қалдық 0. 2-ні 2-ге 1-ден 2 қалдық 0. 1-ді 2-ге деп бөлсең бәрібір соның өзі шығады. Или өзін аласың да вот негізі. Так, соңынан бастап жазамыз. 1 және 4 0. Екілік санау жүйесінде сұрақ бар ма? Арғымыз білетін тақырып шығар. Бөлшекті айналдырып жатырық қой. Жоқ. Бүтінді тең бөле білеміз. Жақсы, уақыт жоғалтпайық. Берілген сұлбаның логикалық элементінің мәні дейді. Қалай анықтаймыз? Және деген қандай амал еді? Көбейту. Көбейту. Иә, конъюнкциятын немесе логикалық В ғой. көбейту. Демек, 1 мен 0-ді көбейтеміз. Және де, мына немесе қандай амал? Қосу. Қосу, яғни мынадан шыққанды жақшаға алып қойық. Мына 1-ге қосамыз. Қосу 1. Мына не істейді? Емес деген. Терістеу. Терістеу. Оны былай берсек болады, немесе мынан бәрін жақшаға алып, былай беруге де болады, иә? Бірақ варианттарда байқасам былай берген сияқты ғой. Бұндай вариант бізде бар. Жеңдік па? Алақай. Ғажап болды ғой, жалғастырамыз, кері байланыс берейік. Дальше ғой. Кеттік, дальше болса дальше. До конца. Так, А және Б айнымалылардың мәндері сәйкесінше 5 пен 9 болғандағы алынатын нәтиже. Мынау map деген таныс па бізге? Осыдан көбісі шатасады. Сплитті көбісі білмейді. Int пен inputты бәрі білетін шығар. Map пен сплитті білеміз ба? Танимыз ба оларды? Әлия 21 емес, өкінішке орай. 19 ғой. Примерно өтірік айқайлай беру жоқ. Өйткені біз қазір мына жерде 20-дан аса адам отырық. 4 адам өтірік айқайласа, өтірік 4 вариантты. Біреуі дұрыс айтады точно, иә? Так что адамдарды шатастырмайық. Енді шығарып көрейін деп жатқан адам жауабын көреді да шығарғысы келмей қалады. Так, шығару жолы бізге маңыздысы, иә? Мапты айтыңдаршы, не істейді? Сплит не істейді? Сплит тізімге айландырады па, сондай еді ғой. Негізі иә, бөледі және мына жерде жақшаның ішінде көрсетілген символ арқылы бөліп тізімге айналдырады. Негізі дұрыс айтасың. Хотя оны тізімге айналдырмайтын да жағдайлар бар, иә. Бір жолда енгізу, Асемай дұрыс айтады. Ал map функциясы соны бірнешеге айналдырады. Дұрыс айтасың. Мынаны, иә. Бірінші параметрдегі ол деректер типі, а мынаны ол бірнешеге айналдырады. Мына жағдайда біз екі айнымалыны бірден енгізейін деп отырық. Сплиттің ішіне ешқандай символ жазбаған жағдайда ол пробел арқылы алады. Значит, 5 пен 9 былай пробел арқылы жазылған. Ол мынаны А деп, мынаны Б деп сақтап алды жадына. Мына map пен split inputты, то есть mapты, жалпы функцияны олимпиадада жиі қолданады. Егер информатикадан олимпиада, спорт бағдарламалауға барсақ, мапсыз есеп шықпайды почти. Себебі деректер бір жолда беріле салады пробел арқылы. Біз оны бөліп алуымыз қажет. Ол кейде даже сплиттің ішіне символ жазуға болады. Олимпиадчик, Асемай өте жақсы. Жарайсың. Республика, облыс, қала деңгейінде орын алдың ба? Халықаралық. Жарайсың, Асемай. Мен де мақтанайын ба? Так. Жарайды, кеттік әрмен қарай. If. О, международник, молодец. Мен мұғалімдердің арасында неден импакттан орын алған. Импакт ол Жәутіковтің мұғалімдерге арналған түрі ғой, типа. Жарайды, кеттік әрмен қарай. If, егер дейді, шарт тексерейік. Мына жерде дейді, А-ны 2-ге бөлгендегі қалдығы 0-ге тең болса, бұл шартты оқи алатын шығармыз, иә? Не болмақ сонда? Мәссаған, қалдық па не осы жерде? Жалған болады. Бұл шарт жалған. Демек, If оның орындалмайды. және шарт денесі орындалмайды. Else әйтпесе орындалады, иә? Әйтпесе дейді, А-ның мәні тең болсын дейді. А-ны 2-ге көбейткенге. А деген қазір 5, 2-ге көбейтеміз 10-ға тең. К неге тең болады? А мен бұны 10. қос дейді, иә? Иә. Дұрыс айтасың. А-ның мәні қазір 10, Б-ның бұрынғы мәні 9, 10-ға 9 қостың 19. Жеңдік па?
Масқара ма? Сұмдық па, сұмдық. Жарайды. Кеттік әрмен қарай. Сұрақ бар ма? Жоқ, айдачы. Орынсыз сұрақтар бар ма андай бір? Болмайтын сұрақтар да жоқ па даже? Ешқандай сұрақ жоқ болса, кеттік әрмен қарай. Так, барлық тақырыпты түгел аяқтағанбыз ба? Негізі процедура функцияны өтіп едік, ішкі программаларды. Бітірдік. Жарайсыңдар. Дегендер де бар шығар ғой. Может, я мен білмеймін ғой. Так, мына def не істейді? Def кілттік сөзі не істеуші еді? Мен де білмеймін негізі. Ойланып қалдық па? Def кілттік сөзі ішкі программаны жариялайды. Ішкі программаны жариялау. Жариялайды деген сөз. Ұзақ болып кетті ғой. Жария дей салайыншы. В общем, сондай. Так, одан кейінгі жазылатын сөз қандай қызмет атқарады? Айнымалы. Жоқ, ол ішкі программаның атауы. Асемай, функцияның немесе процедураның атауы. Негізі сен олимпиадник болсаң білесің ғой негізі. Дұрыс айтып жатсың. Функцияның атауы болуы мүмкін, процедура. Бірақ мына жағдайда ол не, Асемай, мынау процедура ма, функция ма? Ол процедура, иә. Оларды ажырату, қалай ажырататын едік? Так, жақшаның ішіндегі не ол бізде? Олимпиадниктер C++ қолданады, өйткені ол жылдам жұмыс жасайды, и память аз қолданады, иә. Мен Pythonмен шығарам. Еще скуфпын ғой. Еще Python қолданам. Так, example. Мына жақшаның ішінде не жазылышы еді? Параметр, дұрыс айтасыңдар. Параметрлер жазылады. Параметр жазылады. Ал жалпы ішкі программаларды қалай ажыратамыз? Ішкі программаға Pythonның жылдамдығы жоғары, ол көп жылдамдығы жоғары емес. Негізі C++ аз память жейді, сол жылдамырақ негізі. Так, ішкі программа. Ол процедура, дейсам қалай? Процедура мақұл жазылайшы. Немесе функция. Так, олардың айырмашылығы. Егер мына ішкі программаның ішінде, оның денесінде рекурсия, ол өз-өзін шақыратын функцияны айтады рекурсия деп, Асемай. Так, функция, рекурсияны функцияға жатқызамыз ғой, өз-өзі шақыратын функция. Функцияның бір түрі. Так, функцияны біз процедурадан қалай ажыратамыз? Егер мына ішкі программа денесінде return командасы болатын болса, не әріптерім бір-біріне араласпай жатыр. Return болатын болса, плюс, яғни ол болса, ол функция. Ал егер return жоқ болса, ол процедура болды, солай ақ ажырата салуға болады. Ал егер функция өзінің денесінде өз-өзін шақырып тұрса, онда ол рекурсивті болады екен. Рекурсия. Қандай қызық, е? Демек, сұрақтың жауабын кім айтады? Өте қиын, ойлаңдар. Ойланып айтайық. Болады ғой. Жарайсың. Кім жауап берді? Саған 10 000 ұпай. Так, жарысып атырық па біз? Инструменталдық программалық жасақтама түрлері. Ойланып жауап берейік, өтірік айқайлай беру жоқ. Жарайсың. Дұрыс. Неге А болмайды? Өйткені мына жердегі қайсы не туралы айтып отыр? Жүйелікті айтып отыр бұл жерде. Иә, мына жерде жобалау құралдары дұрыс, бәрі дұрыс. Мына жерде жобалау құралдары тоже дұрыс, операциялық жүйелер дұрыс емес. Бұл жүйеліктен. Мына жерде қолданбалы деген дұрыс емес, жобалау дұрыс, тілдер деген дұрыс. В общем, біз шатастырмақшы болды ғой. Жарайды, ұзақ тоқтамай-ақ қойып, кеттік әрмен қарай. Жетеді. Деректер қорын құру, басқару, ақпаратты жаңарту және толықтыру мүмкіндігін беретін программалық жабдықтама. Деректер қорын басқару жүйесі. Оңай, өз сұрақтың өзі жауап беріп тұр ғой. ТКБЖ. Мәсаған, жыма не болды мен? Деп жазылады. Осылай берілген жағдайда осы аббревиатураның расшифровкасы міне тұр. Жеңдік па? Жарайды. Бағана кім сұрады, кстати, Dota ойнайсыз ба деп? Жоқ, мен CS ойнайым. Faceit. Еще сабақ соңында сілтеме жіберем. Бағдәулет сұрады ғой. Сабақ соңында invite жіберем Faceitқа. Так, MySQL Prime бар ма дегеніз? Faceit десем, 4,5 мың сағат ойнап
прайм алмады деп ойлайсың ба? Өтірік айтамын, 5000 сағат ойдым менде. MySQL-де сұраныс жасау кезінде ақпарат алынатын кестелерді анықтайды. Дотаға 300 керіс моник алды деп ойлайсың ба? Так, from дұрыс айтасыңдар. Енді бұл жерде блоктарды ажыратып алайық. Select'тен кейін өріс аты немесе өтір арқылы бірнеше өріс аттары немесе жұлдызша арқылы барлық өріс алынады. Енді бұлдай сұрақтардан түсіндірмей өтіп кете беруге болмас. Өріс аты атаулары өтір арқылы немесе барлық өріс жұлдызша арқылы. From'нан кейін Алихан Go-да қалып кетіпсің. From'нан кейін кесте аты кетеді. Так, ана жердегі міне from дұрыс жауап. Кесте аты осы жерге жазылады. Select өріс атын таңдайды. Where шартты сүзгі, group топтайды. Сұрақ жоқ па? Жеңдік қой. Жоқ. Вообще бізге қарсы келетін сұрақ жоқ сияқты оның жерде. Демей қоямыз. Так, жарайды. Деректер қорынан қажетті ақпаратты таңдау құралы. Вома? Сұраныс, дұрыс айтасың, болды. Мынаған вообще тоқтамай-ақ қойық. Уақытымызда біздің. Так, Excel-дегі кірістірілген функцияларды өтіп едік. Иә, Жауап. өттік. Оның Жауап жауабы емес, А. сұрақтың жауабы ше. Дұрыс. Өз жалпы счет если деген шартты санақ, ол санайды. Қанша екендігін. Мына сум деген ол қосады барлығын. Счет әшейін санақ, шартсыз. Олардың санын айтып бере салады. 7-ні қайтаратын шығар бұл. Сыры значит арифметикалық ортаны табады. Дұрыс жауабы шартты санақ болып тұр оны жерде. Счет если. Easy, Алихан. Ал кеттік енді. Қаріптің бетін сызатын текті анықтайық кішкене. С болады. S болады. С. Дұрыс. С. Так, неге шатастық? Ай не істейді? Онда значит бір қайталап өту керек. Курсивпен жазады. Курсив. Оның қандай альтернативасы бар? ИМ дегенмен жазылады. Дұрыс айтасың. Сұмдық қой мыналар, Б дегенше Қалың. Қалың. Қарыппен. жирный дей салайық та, Қандай альтернативасы бар? Strong. Strong. Дұрыс айтасыңдар. Кстати, осы альтернатива туралы. Бұлардың анықтамасы кітапта екі түрлі. Бұны қалың мәтін десе, Strong'ты маңызды мәтін дейді. Хотя сайттағы сырт бейнесі бірдей. Екеуі де жирный негізі, былайша айтқанда, сыртына қараған кезде түріне. Бірақ анықтамада бұны қалың мәтін дейді, Strong'ты маңызды мәтін дейді. Онда анықтаманы көріп педік? Дейсіңдер, әйтсе менгі кітапты ашып көрсетем. Жоқ. Жоқ дедік ма? Бекер жоқ дедің ғой сен. Айттым ғой, дей салды. Так, 10-шы сыныпта, так, CSS-ке қатысты емес, өтірік айтам. Мәтінді пішімдеудің басқа тәсілдері деген бізде тақырып бар. 10-шы сынып, мәтінді форматтау, анау 135. Екеуінің анықтамасы екі түрлі. Так, кестеде берілген ол. Арман ПВ баспасы, Арман ПВ-да түк жоқ, негіз қызық емес, Атамұраны аша салайын. Так, Атамұрада ол точно берілген. 10-шы сынып, Атамұра. Және мәтінді пішімдеу деген тақырып дәл осы жерде бар. Форматтау 135. Мәне кестелер. Түрлі кестелер. Бірінші HTML-да. Мына жерде міне. Мәне. Бұны айтады, қою қаріпті мәтін дейді. Яғни жирный дейді, Strong'ты айтады, мәтіннің маңызды фрагменті дейді. Сұмдық па? Екеуін типа екі түрлі нәрсе деп тұрған жерде. Алдап тұрма бізді. Бірақ нәтижесінде сайтта екеуінің сырт келбеті бірдей, түрлері бірдей. Екеуі де жирный бір сөзбен. Бірақ егер бізге Strong'тың анықтамасын сұрайтын болса, біз қою қаріпті мәтін десек, ол дұрыс емес болса, ол негіз апелляция болуы да мүмкін. Өйткені екеуі де сырт келбеті қою қаріп мәтін береді ғой. Бірақ анықтамаларын екі түрлі бергеннің есебінен мынау варианттар арасында болмай, мынау ғана болуы мүмкін. Сол кезде қызық басталады. Мәтіннің маңызды фрагменті, ерекшеленген мәтін, өшірілген, сызылып тасталған мәтін дегендердің арасынан
Сендер қайсысы жирный екен? Мына екеуін жирный деген сөзден шатастыруға болады. Жирныйды ерекшеленген деп те айтуға болады. И мәтіннің маңызды фрагменті дегенді де жирный деп ойлауға болады. Так что, я өмірді қиындатады, дұрыс айтасыңдар. Бірақ оны білмеске болмайды. Ақыры барлық тақырыпты бітіп қойған екенсіңдер. Енді 4 баспаны авалындарда үйде барлық тақырып бойынша әрқайсысына не жазылды, соны қарап шығу керек. Кез келгеннен сұрақ келуі мүмкін. Кеттік. You не істейді? Астын сызат. Астын сызат. Альтернативасы инс, Бағдәулет дұрыс айтады. Мәссаған. На шаг впередимін дейді, Бағдәулет, соны сұрайтын біліп қойдым дейді. Insert деген ол тізімдегі элемент қосатын команда, Алихан. Ой. Ну, жарайды. S не істейді? Білмеймін. Дұрыс жауапты кім айтты? Маған дұрыс жауап ғой. Так, 10.000 ұпай тігілді. Там дел вот. Өзін сызат. Қалай басынан? Альтернатива қалай дедіңдер? Дел деді ол. Дел деді. Дұрыс айтты. Сұмдық екенсіңдер. Так, Делдің анықтамасын білеміз ба? Білеміз десеңдер айтса, кітаптан қараймыз. Білеміз. Болды, кеттік. Енді сабақ болды уже. Бірдеңе сұраса, егер уақыт үнемдегілерін келсе, білеміз дейсіңдер, ал шынымен белгілерін келсе, тоже кітаптан тауып көрсетем. Так, мына адрестегі компьютердің нөмірі. 56. Дұрыс, бітті, кеттік. Мына санды міне кездестік қой ақыры, я. Бағана теріс дәреже туралы кім айтып еді? Осы кезде кеңдер осы жерге. Жақындаңдар экранға қарай. Қазір сөйлесеміз. Теріс дәреже осы жерде. Так, бұда дәл бағанағы тәсіл бойынша бүтін бөлігін бөлек, бөлшек бөлігін бөлек есептейміз. Бүтін бөлігіндегі 11-ді 10-дыққа айналдырамыз, екіліктен 10-дыққа. Демек, оңғала айналдырушы едік. 11-дің үстіне дәрежелер жазамыз. 0 дәреже, 1 дәреже. 0 дәрежесі қанша? 1-ге тең. 1-ге көбейтеміз астындағы. 1 қосу 2, 3 болды ма? Жеңдік па? Болды. Бұл бүтін бөлігі, міне. Бұны деп қоям. Біреу-ақ екен өзі. Болды, шығармай қой қарағанда. Жоқ, шығарамыз. 0 мен 1-ді. Мынау 25 қақтан шықты. Қалғандарында жоқ қой үш. Мәш. Осының арасынан қалай табасың мысалы? 2 дәрежесі. 2-ның минус 2 дәрежесі 3 не ма? 25 па? 0,120. Дұрыс айтасың. Или 1 бөлінген 4 па? Білеміз ғой үшін, онда тоқтамай қойын ба? Дұрыс айтасыңдар. Дальше. Дальше кеттік болды. Логикалық операциялардың орындалу басымдығын ескере отырып дейді. Төменде берілген ақиқат кестесінің үстіне сәйкес өрнек. Так, ойланатындар ойлана берсін, мен басымдылығын көрсетейін. Ең бірінші инверсия орындалады, екінші конъюнкция орындалады, үшінші дизъюнкция, төртінші импликация, бесінші эквиваленттілік орындалады. Мынау басымдылығы. Осыған сүйене отырып дейді, или ескере отырып дейді, негізге ала отырып деуге де болады. Синонимдармен айналсам негіз. Ошын сәйкес келетін тап дейді. А жауабын тексердік, дұрыс болып шықты. Так, қалғандарын тексеруге смысл бар ма? Жоқ. Жарайды, жоқ болса жоқ. Көрейік деп жазып қалсаңдар, байқамай бәрін көріп шыға салатынымыз бар кейде. Кім айтады, көрейік деп бәрін тексеріп шығайық? 3 жағдай үшін 3 вариантты. Жоқ па, ондай смертниктер жоқ па? Жарайды, кеттік ары қарай. Так, берілген программа кодының нәтижесі не істейді дейді? Палиндром сан ба, жоқ па соны анықтайды. Әшейін кодқа қарап айта салдың ба, или қалай? Жоқ, ана 10, 20 деп солай анықтамайтын деді. Дұрыс айтасың, иә, солай анықтайды. Бірақ егер бұл тәсілді білмеген жағдайда, мысалы, палиндром деген сөзді білмеген жағдайда, палиндром деген былай да былай бірдей оқылатын емес па, иә? Солай ма? Мысалы, 121, там 212 деген сияқты. Мысалы, жетеді ғой. Так, палиндром сан ба жоқ па анықтайды дейді. Негіз логически ойлап қарасаңдар, оны білмеген жағдайдың өзінде бұл программа бізге либо я жауап береді, либо жоқ деп жауап береді. Солай ма? Енді қараңдар. N сандағы тақ цифрлар санына я жоқ деп жауап бере аламыз ба? Бүйтіп жауап бере алмаймыз. Жұп цифрлар санына да я жоқ деп жауап бере алмайсың. Цифрлардың көбейтіндісі точно я болмайды, мысалы 4-ке 5-ті көбейтсең я болмайды, о никак.
жоқ тоже болмайды. Сан шығады ғой. Мыналардың бәрінде сан сұрайды. Мынада ғана я жоқ дегенге ұқсап тұр негізі. Или тексерсек болады. Тексеріп шығамыз ба бір сан беріп? Я деп айтыңдар. Тексеріп шығамыз ба бір Давай. сан беріп? А, Тексерейік. тексерейік. Жарайды, кеттік. Бір сан айтыңдаршы, палиндром болсын, болмасын. Палиндром болсыншы, қызық болсын. Я деген жауап алайық. 555. 555 кеттік. 555 деген санды аламыз да қазір. Тексереміз. Мынау негізі үлкен сан болған сайын, мына цикл саны өте ұзақ болады. Өте емес, енді сәл-ақ ұзақ болады. Так, жазып алайық өте жылдам түрде. Бұл n қазір input арқылы енгіздік. Num тең болады n-ға. Значит, num'ды 555-ті біз сақтап қойдық. Байқасаңдар, мына жерде оны n-ді сақтап қойды да, дальше num'ды өзгерткен жоқ, n-нің бытышын шығарып жатыр. Так, m 0-ге тең дейді. m тең 0-ге. Так, бұл циклды бастаймыз. Трассировка кетті. Шарт ақиқат 0-ге тең емес қой өйткені, иә? К неге тең болады? 5-ке. Мынаны 10-ға бөлгенде 5 емес қой. Қалдығы 5 па? 5 дұрыс айтасың. Өтірік айта салатын бар екен кейде. Иә, қалдық 5 болады, дұрыс айтасың. m неге тең болады? m-ді 0-ді 10-ға көбейтесің, 0, оған 5-ті қосасың, 5. Так, n неге тең болады? «555-ті 10-ға бөлсең, 55 болмай ма бүтіні? Мыналар негізі бүйтіп қол жазылса болатын еді, n былай 10 дейсі болатын еді. Тура сол мән беретін еді, солай ма? Бұлар бірақ бөліп, именно оны бүтінге айналдыр дейді, бүтін бөлігін ғана. Результат бірдей болады, просто бізді шатастыру оларды мақсаты. Так, шарт тексереміз, мынау 0-ге тең емес, шарт ақиқат. К неге тең? К неге тең? Мынаны 10-ға бөлгендегі қалдығы. Қайттан 5 па? Дұрыс айтасыңдар. m неге тең? m тең, мынаны 10-ға көбейтесің. m-ді именно m қазір 5 етін, 50 болады, 50-ге 5-ті қосасың, 55. Дұрыс па? n тең болады, мынаны 10-ға бөлгендегі бүтіні 5. Шарт ақиқат па? Иә. Иә, k тең болады, 10-ға бөлгендегі қалдығы k-ны. Ай жоқ. n-ді 10-ға бөлгендегі қалдығы. 5-ті 10-ға бөлсең қанша қалдық? 5. 5. Так, m тең болады. Мынаны 10-ға көбейтесің m-ді. 55-ті 10-ға көбейтесің. 555. 555. Оған k-ны қосасың 5-ті. 560. Че болды өзі? 555. Дұрыс қой, 550 болады. Оған 5-ті қосасың, 555 болмайды. Мен шатастырып жібердім. Так, n тең болады. Так, n-ді 5-ті 10-ға бөлгендегі бүтіні 0. 0. Шарт тексеріңдерші. 555. Мына шартты тексересің. Жалған. Цикл тоқтады. Программаның бөлігіне кеттік дальше. Программа жалғасады. Num деген міне біз сақтап қойғанбыз жаңа. 555 555-ке тең ба? Иә. Я шықты. Так, палиндром бекен бұл? Иә. Жеңдік болды. Кеттік әрмен қарай. Келесі сұрақ. Соңғы сұрақ осы ау деймін. Берілген кодтан кем үреті бойынша сұрыптау қызметші сөзі. Desk. Дұрыс айтасыңдар. Deskending деген сөз бар ма? Дұрыс. Ал өсу ретімен? ASK. Ascending өсу ретімен. По возрастанию. Так, кеттік әрмен қарай. Кестеде оқулықтардың бағасы мен саны берілген. Д ұяшығында шартты форматтау, ұяшықтарды ерекшелеу ережесін орындалу шарты дейді. Шартты пішімдеумен таныспыз ба? Ау. Болады ғой. Таңбалар жиынтығы ма бұл? Иә. Фигуралар деген осы домалақтар беруші ме еді? Направление деген андай стрелкалар бермей ма, иә? Иә, сондай береді ғой. Гистограмма деген андай бүйтіп тұратын емес пе? Иә, градиентный заливка деген гистограмманың тоже бір түрі. Значит, мынау стрелка ғана ұқсап тұрған жоқ, мынау фигураларға ұқсап тұр, демек фигуралар жеңдік. Так, осыны Excel'де полный жазып көреміз ба? Я деңдер. Жоқ. Жарайды. Андай қаншайыр адамдар жоқ па? Я дей салатын. Так, берілген n санының терістігін анықтайтын процедура жолдарының реттілігі. Мәсаған. Ал керек болды. Қысым болады ғой.
Солай айта саламыз ба? Не, мынадан бастаймыз ба? Бірінші сан енгізіп аламыз ба? Иә, вроде сан енгізіп аламыз, содан кейін барып def. Негізі дефтің шарты ол өзі шақырылғанға дейін жарияланса жеткілікті. Дефтің ішінен input кірмейді Алихан. Так, біз вариант құрып алайық. Мысалы, бірінші обязательно деф тұру керек емес негізі. Бірақ солай вариантты қарастырып көрейікші. Бірінші деф тұрса, оның ішіне кіретін командалар, так, оның ішіне кіретін команда мыналар ғой міне. Мынау соңында болу керек. Мына соңында шақыратпын өйткені. Мына 6 деген ең соңында болу керек міне. Ондай вариант сыда ғана ғой. Жарайды. Бірінші 2 тұруы мүмкін. Немесе бір тұрса да болады, разница жоқ. Бірақ 2-ден кейінгі реттілік мынау болу керек. Егер ол мынадан кіші болатын болса, теріс сан ғой. Значит, реттілік 3 кету керек 2-ден кейін. Одан кейін 5 кету керек. Одан кейін қайсысы кету керек? Else кету керек. Else 7. Else-тікі оң сан. Ол 4. 2-ден кейін обязательно 3, 5, 7, 4 кету керек. Так. Ал бірақ мынау def-дің бірінші тұру или наның бірінші тұру спорный. Екі жағдайда дұрыс болады. Екеуін қайсысын бірінші қойсақ та. Хотя өтірік айтам, екі жағдайда дұрыс болмайды. Мынау егер def кетіп қалса, def біткеннен кейін барып, на input кетеді, бір кетеді. Значит, мына бәрі біткеннен кейін бір тұрады, либо на жерде тұрады бір. Ал 6 обязательно соңында. Мына екі вариант іздейміз. Бір на жерде тұрған или бір на жерде тұрған. Қайсысы бар бізде? Мынау да дұрыс. Мынау да дұрыс. Қайсысы бар? Бірінші тұрған бар. Мынау бар ма екен? S. Ал егер мынау тұрса, ол да дұрыс. Өйткені бастысы мына def-ті өзін мына 6-да шақырып тұр ғой оны мына жерде. Шақырғанға дейін жарияласаң болды негіз. Хотя көбінде оны ең бірінші жолда жариялайды. Біздің жағдайда оны екінші жариялапты. Ағыл жібердім мен өз. Мынау ғой дұрыс жауап. Жеңдік па? Сұрақ бар ма? Сұрақ. Жоқ. Өте жақсы. Так, бұл эфирдің жазбасын бағана мен жіберген сілтеме арқылы көре аламыз. Егер сұрақ жоқ болса, сау болыңдар, сабақ аяқталды.